Екі сынауыққа күкірт қышқылының ерітіндісін құямыз. Бірінші сынауыққа алюминийдің түйірін, екінші сынауыққа мырыш түйірін саламыз. Реакция жылдамдығына температураның әсерін білу үшін бірінші сынауықты қыздырып көрейік. Алюминий түйірі бар сынауығымызды қыздырамыз, және екінші мырыш түйірі бар сынауықпен салыстырамыз. Екінші сынауыққа қарағанда қыздырылған бірінші сынауықта газдың бөлінуі шабытты жүрді. Реакция жылдамдығына концентрацияның әсерін білу үшін 5%-дық және 10%-дық тұз қышқылы ерітінділерін аламыз. Бірінші сынауыққа 5%-дық тұз қышқылы ерітіндісін, екінші сынауыққа 10%-дық тұз қышқылы ерітіндісін құямыз. Екі сынауыққа да мырыш түйірлерін саламыз. Бірінші сынауыққа қарағанда, екінші сынауықта газ бөлінуі шабытты жүрді, себебі екінші сынауықта тұз қышқылының концентрациясы жоғары.